Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін біз өздеріңіз көріп отырғандай Сандар сөйлейді шығарылымын жариялап отырмыз. Және де бізде осы шығарылымның қонағы нумеролог Хафиза. Қайырлы күн, Хафиза әпке. Онда бірден сұрақтардан бастайық, әрине. Жақсы. Жалпы осы нумерологияға қалай келдіңіз? Жалпы осыған келгендегі өмір жолыңызды айта кетсеңіз. Енді толық айтатын болсам, ұзақ әңгіме. Бірақ нумерологияға мен просто так нумеролог бола салайын деп просто так оқып келе салған жоқпын. Нумерологияға келетін адамдардың көптері бір белгілі бір қиындық, белгілі бір проблема, белгілі бір кризистен өтіп барып, басын анда да мында да соғады, не істерін білмей өзін жоғалтқаннан кейін основной адамдар нумерологияға келеді. Оған дейін адамдар, ой, бізден де бәрі күшті нумерология өтірік деп солай жүретіндер бар енді. Мен де сондай адамдардың қатарынан болғанмын. Менің де өмірімде сондай бір кризисный ситуациялар болды. Қалай выход, қалай есікті ашамын, не істерімді білмей деп өзімді жоғалтқан кездерім болды. Вот сол ситуацияда нумерологтардан кеңес алдым, бірінші, екінші психологтардан кеңес алдым. Бірінші өзімді танығым келді. Потому что қай есікті қалай ашарымды білмей қиналған ситуациялар болды. Содан кейін өзімді танығаннан кейін кеңес алып туған күнім бойынша. И сол арқылы мына сала, мына мамандық менікі екенін түсіндім. Содан кейін осы саланы оқып, осы жұмысқа келдім жалпы. Қысқа енді осы құпия болмаса, осы нумерология жолына келгеніңізге қанша жыл болды? 2 жыл болды. 2 жыл? Жақсы, түсінікті. Жалпы осы шығарылымыңыздың да өзі айтып тұр ғой, сандар сөйлейді деп. Сан деген ұғымды қалай түсіндіріп бересіз? Сандар әлемі деген. Сандар әлемі деген жалпы мына өмірдің өзі целым саннан тұрады. Например, адамның туған күн датасы, дұрыс па? Туған күн, туған ай, туған жыл, сандар әлемі. Одан бөлек бізде әрбіріміздің қолымызда сағат бар, дұрыс па? Сағаттың тілі санмен. Плюс күнделікті өзі, күнделікті 1, 2, 30 деген сияқты 31 күн айда, 30 күн айда да каждый цифра бар. Яғни мына әлем ғалам шарының барлығы тікелей санмен қоршалып, санмен жүр. Сан деген ол кәдімгі реттілік, сан деген ертеңгі күнге жоспар. Сан деген нәрсе мына өмірде болмаса, енді оны елестетудің өзі қиын. Дәл нумерологияда дәл сондай цифрмен туған күн датаға қатысты адамның өзін тануға көмектесетін, адамның целым характеристиканың өзгерістері деп айтуға болады. Жалпы әрбір адамға өзіне берілген өзінің өмір саны болады дейді. Сол қаншалықты рас? Енді өмір саны деген ол бөлінеді. Например, миссия дейтін болсаң, ол адамға 33 жаста кіретін цифра бар. Миссия деген бұл адамның мына өмірдегі атқаратын қызмет. Кез келген адам өмірге просто так келмейді, белгілі бір затты атқару үшін келеді. Вот солай бар, яғни миссия деген зат бар. Одан бөлек адамның туған күніне қатысты санасан деген зат бар. Мысалға, 1-і, 10-і, 19-і туған адамдарды 28-і тоже бірліктер деп атаймыз. Мысалға, нумерология тілінде 1 мен 9-ға дейін өзі цифралар бар. 1-лік, 2-лік, 3-лік, 5-лік, 4-лік деген сияқты. Әр сондай цифраның анықтамасы болады. Адамның саны, адамның цифрасы, адамның саны деген. Бұл сіздің именно туған күніңізге жауап беретін, сіздің целым анықтамаңыз, сәтті күніңіз, қолайлы, қолайсыз күніңіз, өмір жолыңыз деген сияқты. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Туған күндегі сандар адамның мінезін қалай ашады? Өте керемет сұрақ. Осы тұста айтқым келеді, менің өзімнің клиенттерімнің ішінен көбінесе кей адамдарда болады, қыз балдар жігітпен танысады. Енді қазір бұрынғыдай алып қашу, болмаса бір көріп тиіп үйленіп кету деген сияқты заттар жоқ қой. Қазір қыздардың да, ер адамдардың да көздері ашық, үйленерден алып бір-бірін зерттейді. Бұрынғы заманда ата-бабаларын жеті атасына дейін сұрыптаған болса, қазіргі заманда туған күні арқылы мінезін анықтайды. Например, белгілі бір жігіт үйлену керек. Танысқан қызмен, немесе қыз бала болса да, бірінші туған күн датасын біліп алады. Плюс целым туған күн датасын білу арқылы сен ана адамды көп араласпасаң да целым оның мінезін білесің. Ашуланғанда қандай, күлгенде қандай, мінезінің қандай минус тұстары бар. Плюс изменаға жақын ба, алыс па, сабырлы ма, сабырсыз ба, шыдамды ма, шыдамсыз ба деген сияқты адамның туған күн датасы, например, кез келген адам сондай мінез сипаттама береді. Осы тұста основной үйленбегендер бір-бірін анықтау үшін сәйкестік деген нәрсе болады. Кей адамдар бір-біріне нейтраль цел минус болады, кей адамдар плюс болады деген сияқты. Бұл адамға сондай характеристика береді, адамның туған күн датасы. Одан кейін ерлі зайыптылардың арасында да болады.
ажырасу ситуациясына түсіп жатқандар, немесе ажырасып кетіп жатқандар, немесе мүлдем бір-бірін түсінбейтін адамдар деген сияқты. Бұл тұста да именно туған күн ата жауап береді. Кез келген адам туылған кезде целым минуспен туылмайды, целым плюспен туылмайды. Любой адамның жақсы жағы плюс жаман жағы болады. Бұл характеристика туған күн ата адамның жақсы жағы мен жаман жағын ашып береді. Яғни отношениедегі адамыңызды сіз туған күн датасы арқылы минуста плюста жағын біліп, сонымен қарай дұрыс отношение құра аласыздар. Түсінікті. Сонда сіздің айтуыңызша бұл нумерология дегеніміз қарым қатынаста реттеу құрал болып табылып тұр, иә? Иә, олай деуге де болады. Жақсы. Енді жалпы бұл нумерологияға қатты кіріп кетудің теріс әсері болады ма? Яғни фанатизмге беріліп кету деген сияқты ғой, да? Иә, дәл солай. Иә, оның да әсері болады. Например, ішімдік ішуге болмайды демейді ғой, например, ішімдіктің де кей кезде бір пайдасы тиетіндей деген сияқты адамдар болсау үшін ішіп жатады, например, да. Или болмаса бір нәрсені целым жасауға болмайды деген заттар бар ғой, любой нәрсенің бір жасауға жасайтындай ситуациялар болады уже. Самое главное, біз нумерология деген ғылымды барлық жерде қолданудың қажеті жоқ. Мысалға, маған мына түсті киімді киюге болмайды. Менің сәтті түсім мына цвет, тек сол түсті киімді киемін. Немесе маған мынандай тамақ жеуге болмайды. Тек менің өзімнің сәтті тамақтарым, дұрыс келетін тамағымды жеймін. Немесе маған мына күні жұмысқа тұруға болмайды. Жұмыс істемеймін деген сияқты бұл нумерологиядан кеңес алған кезде өте қатты беріліп, мынау өзіңдің өміріңді как будто бір целым цифралармен дайындап тастап, өзіңнің өміріңді жоғалтып алмауға болмайды. Например, ертең жасайтын жұмысыңның өзің саналы түрде ойланып, саналы түрде шешім шығарып емес, анау не айтады, мынау не айтады, прогноздарды тыңдап алып, өзіңді жоғалтып, өзге адамның бағыт-бағдар кеңесімен ғана жүріп кететін адамдар болады, әрине. Вот осы фанатизм деуге болады. Нумерологиядан кеңес алып, өзіңді танып, өзіңді анықтағаның дұрыс, бірақ целым өміріңді осы фанат болып беріліп, осының ішіне кіріп кетпеу керек. Кіріп кеткен жағдайларда адамдар уже цифра деген, нумерология деген нәрседен уже алыстаған кезде, например, бір күн алдың, 2 күн алдың, 3 күн алдың прогнозыңды дальше ала бермей, болып тоқтатайыншы, прогнозсыз өзім өмір сүрейін деген кезде өзің жоғалтып қоясың. Не істеймін, қайда барамын, не істеймін деп уже как будто біреудің ойына тәуелді болып қаласың. Сол себептен қатты фанат болып беріліп кетудің де кері әсері тиеді кез келген адамға. Түсінікті, жауабыңызға рахмет. Жаңа өзіңіз айта кеттіңіз ғой, миссия деген. Жалпы сол миссия дегеніміз не? Және де оны барлық адам білу керек деп ойлайсыз. Иә, әрине. Неліктен ол маңызды? Қаншалықты маңызды деп? Енді миссия деген сөздің өзі аты айтып тұрғандай, менің миссиям, менің жасау керек затым деген сияқты. Например, қарапайым тілмен түсіндірсек, ер адамның миссиясы, ер адамның атқаратын қызметі, отбасыда ер адам, например, естественно ақша табуға келеді. Әйел адам бала туға келеді деген сияқты. Еркек бала туа алмайды. Немесе әйел еркектің рөлін атқара алмайды деген сияқты. Мына өмірде миссияның қарапайым түсінігі сондай ғой. Ал нумерология тілінде миссия деген адамға 33 жаста кіреді. Яғни адам 33 жасқа дейін өзін танып, өзін қалыптастырып, өз жасайтын атқаратын қызметіне дайын болып 33 жасқа түсе білу керек. Когда сіз 33-тен астыңыз, бірақ әлі өз миссияңызға кірмеген, өз миссияңызға қармаған болсаңыз, 33-тен кейін уже кармаға айналуы мүмкін. 33-тен кейін тоқырау, 33-тен кейін қиындық деген сияқты заттар болуы мүмкін. Мысалға, пример ретінде келтірсем, көп адамдар, әсіресе ер адамдар айтып жатады. 40-қа толдым, 35-ке толдым, 40-тан астым, уже депрессияда жүрмін, өзімді жоғалттым деп ер адамдар тарапынан көп осындай сөздер естисің. Ол адам негізі өзін жоғалтқан жоқ, просто миссиясына қарама-қарсы болуы мүмкін, өмірінде белгілі бір түсініспеушілік жағдайлар болады. Қарым-қатынаста да, жұмыста да деген сияқты. Сол себептен бұл миссия деген зат адамның атқаратын міндеті. Мына өмірдегі миссияның тікелей мамандыққа әсері бар. Например, кей адамдар болады, миссияның түрлерін түсіндіре кетсем қысқаша. Кей адамдар мына өмірге целым ақпаратты таратуға келеді. Например, сіз сияқты журналистика бағытында, немесе блогерлік бағытта белгілі бір затты мемлекет пен халықтың арасындағы байланыс ақпаратты тасымалдау деген сияқты. Кей адамдар келеді, емдеулік дәрігер кармасы, дәрігер миссиясына деген келеді. Любой жерде кез келген адамға бір көмек көрсету, емдеулік іс-шараларында жүреді. Ал кей адамдар келеді, целым отбасы миссиясына да келеді. Например, 33 жасқа жетеді, уже сіз тұрмыс құрып балалы болу керексіз деген сияқты. Ал кей адамдар келеді, как скорый помощь сияқты, например, основной тоғыздықтарда болады. Көмек көрсетуге келген адамдар. Құтқару қызметі деген сияқты. Вот осы әркімнің атқаратын миссиясы
33 жастан асып кеткеннен кейін өз миссиясына қарай теріс жұмыс жасап жатса, уже кармаға түседі, депрессия, өзін жоғалту деген заттар болады. Сол себептен әр адам миссиясын біліп, өзінің миссия жолын целым мамандық қылып алмаса да дополнительный хобби, дополнительный түрде айналысып атқара білген дұрыс, өзінің өміріне жеңілдіктер болу үшін. Жауабыңызға рахмет. Сонда миссия дегеніміз 33 жаста толық қалыптасып бітеді. Соңғы қорытындысы 33 жас. 33-тен ары қарай уже адам миссиясын атқару керек. 33-ке дейін дайындық, адам өзін тану, өзімен жұмыс жасау деген заттарды бірақ бәрібір атқару керек. Осы тұста миссия дегенге қарама қарсы жүреді ма? Біз нақты ақпаратты ала алмадық, және де осы бойынша өзіңіздің жауабыңызды сұрасақ, карма деген ұғымды қалай түсіндіресіз? Нумерология тілі туған күн дата арқылы сіздің целый өміріңізді зерттесе, оның ішінде миссия, жаңағындай атқаратын қызметіңіз. Карма деген зат, ол қарапайым тілмен айтқанда күнә, қарапайым тілмен айтқанда ауыртпашылық, және ғылыми тілде айтқанда орнын толықтыру керек деген зат болады. Мысалы, сіз белгілі бір жерге, как асфальт бар, жолмен кетіп бара жатырсыз, ұзынабой жолмен бара жатсыз, но жол бітіп қалды. Жол жоқ, ары қарай дальше жоқ. И плюс сіз арғы бетіне міндетті түрде өту керексіз да, ортаға көпір деген зат болады. Сіз көпір арқылы өтесіз. Яғни, вот сол көпір сіздің яғни жолды толықтырып тұр, қалыптастырып тұр. Дәл карма деген адамның өміріндегі сондай зат. Любой адамның өмірі туылғаннан бастап целым идеально ол плюс төбеге ұшып кете бермейді. Осындай бұралаң жолдар, қиын жолдар деп өзі айтылады ғой, кедергі, қиындық деген сияқты сіздің өміріңізде де карма деген зат бар. Бұл карма деген зат, яғни сіздің көпіріңіз, сіздің қалыптастыратын, орнын толықтыру керек деген затыңыз. Бұл карманың да бір емес бірнеше түрі бар. Мына жерде мен тек қысқаша ғана айта кетейін. Қазір әр адамның өмірінде мүлдем жасауға болмайтын заты болады. Карма деген, например, кей әйел затына аборт жасатуға болмайды. Аборт жасатса, бала көтере алмауы мүмкін, қиындық болуы мүмкін, өмірінде кризистер болуы мүмкін. Яғни сіз көпірді жасаудың орнына көпірді бұзып тастадыңыз да, ары қарай сізге өту қиын. Арғы жолға өтем десеңіз, қиналып өтесіз деген сияқты. Кей адамдардың өмірінде болады, мүлдем қарыз алуға болмайтын адамдар болады. Қарыз аласыз, целым минусқа кетесіз деген сияқты. Вот солай минус болады. Например, жаңағы аборт жасатуға болмайды деген адам керісінше сіз бала асырап алу керексіз, жетім балдардың басын сипау керексіз деген сияқты. Көпіріңізді дұрыс қалыптастырып, дұрыс өмірге, мынандай бұралаң қисық жолдармен емес, дұрыс өмірге түсу үшін. Ал кей адамдарға қарыз алуға болмайды деген адамдар керісінше жаңағыдай қарызы бар адамдарға көмек көрсету керек, адамдарға қарызға кірмеу керек сияқты бір мотивация, совет беру керек адамдар болу керексіз, яғни көпіріңізді қалыптастыру үшін. Вот карма дегенді осылай түсінсеңіздер болады жалпы. Жасауға болмайтын заттарыңыз карма деген. Жауабыңызға рахмет. Сонда миссия мен карма бір-біріне ұштасады екен, ғалымдар. Сол бойынша қалай байланыстыра аласыз? Миссия сіздің как мамандығыңыз деп айтайық. Например, белгілі бір адам 18-ге толады, мектеп бітіреді, уже мамандыққа түседі. Сол профессиямен айналысады. Бұл сіздің миссияңыз, атқаратын қызметіңіз. Ал карма деген зат, любой адамның бойында бір азарт болуы мүмкін. Жаңағында тоже карманың бір түрі түсіндірсем азарт дейді. Например, кей адамдар араққа тәуелді болады, но на самом деле сізге ішуге болмайды. Бірақ каким-то образом сіз іше бересіз, өміріңізді қиындатасыз. Вот. Кей адамдарға жеңіл ақшамен айналысуға, сетевоймен айналыспа, анамен айналыспа дейді, но на самом деле ол адам сетевойға, ставкаға жақын болады. Тоже бұл сіздің кармаңыз. Любой адамның өзінің мынандай бойында бір жағы плюс, бір жағы минус бөлінеді. Адам минус жағына қарай нәпсісіне қарай тартылып тұрады. Вот карма сіздің нәпсіңізді тартады деуге болады. Вот енді миссияның анықтамасы түсінікті, карманың анықтамасы тоже осы екеуінде бір-бірінде үйлестіру деген зат. Сіз өз миссияңызды атқармай жүрсеңіз, яғни сіз теріс бағытқа кетесіз, минусовой энергияға түсіп тастайды. Вот сол процесте сізді мына жақта адамда қандай қарапайым тілмен айтқан кезде шайтан азғырып дейді ғой, дәл сол сияқты сіздің карма жолдарыңыз тез тартып алады. Яғни карма жолыңызға қарай ауысып бастайсыз. Сол кезде өміріңізде топик, теріс бағыттар деген зат көп зат орын алуы мүмкін. Карманың да енді түрлері бар. Ата-тек кармасы, аяңызға байланысты карма, осы өмірде атқару қызмет кармаңыз деген сияқты түрлері болып бөлінеді. Вот сол сияқты сіз уже минусовой энергияға түсіп бастау. Адамда уже миссияда емес, кармамен жүр, кармада жүрген адам, или кей адамда қарым-қатынаста кризис болады, кей адамда финанстан кризис болады, кей адам тупо өзін жоғалтуы болуы мүмкін. Или кей адам целым уже незаконны заттармен айналысып кетуі мүмкін, заңмен проблема болуы мүмкін деген сияқты. Карма жолы уже целым қай жағынан алып кезеңде минусқа түсіреді жалпы адамды. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Және де осы тұста сіздің карма, миссия айтып отқан тұсыңызда өте қызық болып кетті.
жалпы оның барлығы белгілі бір сандарға бағытталған. Сіз сонда сол сандарды көру арқылы мінездемелерін ашасыз, миссия кармаларын анықтайсыз, дұрыс па? Иә. Енді ол әр адамның туған күніне байланысты ғой. Например, сіздің туған күніңіз қандай? Например, сіздің туған күніңізде тоже миссияңыз, кармаңыз деген сияқты заттар бар. Енді сіз өз миссияңызды біліп, ертеден уже туған күн датаңызды өзіңізді зерттеген, өзіңізді таныған адам болсаңыз, сіз әрине міндетті түрде миссияңызға бағытталып жұмыс жасайсыз. Ол кезде сізде кармамен қиындық болмайды, мысалға. Уже өз жолыңызға түсіп басайды. Ал керісінше, адам өзінің ойын өзін жоғалтқан кезде өзге адамдардың пікірімен немесе ата-анасының пікірімен деген сияқты любой салаға оқуға түсуі мүмкін, любой салада жұмыс жасауы мүмкін. Почему-то бір мысалға 18 жасар адам бір мамандыққа түсті, көтерілді, жанды. Ал екінші адам тоже сол мамандыққа түсті, бірақ ешқандай өзгеріс жоқ, бір қалыпты қозғалыссыз өмір. И адамда сұрақ пайда болады. Неге менімен қатар түскен адам көтерілді, неге мен көтерілмедім деген сияқты. Вот, потому что мына түскен адам ол өз саласына, өз миссиясына түсті. Ал мына адам теріс өзіне миссиясына қарама-қарсы түсуі мүмкін. Сол себептен оның өмірінде жаңағындай өзгерістері қиын болуы мүмкін. Қанша чуданы күтсе де ол көтерілмеуі мүмкін. Сол себептен бұл адамның миссиясы, адамның туған күнді атасы деген целым өзінің өміріне целым жауап береді. Барлық затына жауап беріп тұрады. Сонда өмірдің өзі белгілермен тұрады екен ғой. Өмірдің өзі сандармен, иә. Өмірдің өзі сандармен тұрады. Сандардың өзі әрқайсының анықтамасы бар. Сіз өз туған күніңіздің, өзіңіздің анықтамаңызды білсеңіз, өз миссияңызды жүрсеңіз, сіз өз өміріңіздің жұлдызы, өз өміріңіздің, яғни дамытқан грамотты адамдардың қатарынан боласыз. Осы тұста сандар бойынша маған қандай мәліметтер бере аласыз? Кішігірім бере аласыз ба? Туған күн датаңызды айтып кетсеңіз. Так, 4-ші шілде, 7-ші ай. Әр отбасыда отбасын, яғни қарапайым отбасынан, кедей отбасынан, финанстан төмен жүрген отбасы деп қалайықшы. Әр кедей отбасыда бір отбасын кедейліктен құтқаратын бір бала туылады. Менің осы? Иә. Қысқаша айтқанда сондай, отбасыңызға өзгеріс, трансформация келген адам. Керемет. Өте керемет цифра, яғни өзгерістің цифрасы сіз. Болды ма? Кішігірім ақпарат берсеңізші тағы да. Ары қарай қажет болса, маған консультацияға келсеңіз болады. Жақсы. Осы біткен екен, бірден барайық иә десең, иә? Рахмет, жалпы сандар әлемін меңгергісі келіп жүрген жандарға қандай кеңес бересіз? Нумерологияны оқығысы келіп жүрген адамдарға, да? Иә. Мен кеңес берер едім. Қазіргі таңда мен нумерология бойынша өзім обучение өтіп жатырмын, бірінші кезекте. Екінші кезекте мен өзім шәкірттеріме де және аудиторияма да всегда айтып отырамын. Нумерологияны қызықтым деп просто так оқи салудың қажеті жоқ. Сіз бірінші нумерологияны оқымай тұрып, нумерологиядан консультация алып алу керексіз нумерологтан. Например, туған күн датаңыз жазып, о, миссияңыз, кармаңыз, чакраңыз қандай, целым сіз қандай затқа бейімделген адамсыз деген сияқты өзіңізді зерттеп алу керексіз. Зерттегеннен кейін сіз түсінесіз, керек емес екен. Потому что кей адамдар болады эмоциональный тұрғыдан уақытша қызығады. Плюс алдым деп оқиды, но на самом деле жұмыс жасай алмауы мүмкін, артына тастап кетуі мүмкін. Себебі нумерология деген целым сандармен жұмыс жасайтын ғылым болғандықтан кішкене қиындау деуге болады. Память, интуиция деген заттар міндетті түрде рөл ойнайды. Сол себептен бірінші сіздің туған күн датаңызға бұл нумерология келеді ма, келмейді ма, соны бірінші анықтап біліп алу керексіз. Просто так бірден оқи салмай. Жақсы, керемет жауап болды. Барлығы түсінікті деп ойлаймын. Және де өзіңізде әлеуметтік желіде белсенді екенсіз, байқадым. Жалпы әлеуметтік желіден сіздерде әсіресе TikTok желісінде көп байқадым. Біраз оқырманыңыз бар, және де онда сіз нумерологтан басқа таролог болып та жұмыс атқарады екенсіз, иә? Көрермендер барлықтарыңызға түсінікті болды деп ойлаймын. Және де керемет жауап бердіңіз. Енді өзіңіз әлеуметтік желілерде белсенді екенсіз. Байқадым, әсіресе TikTok, Instagram желілерін өте белсенді қолданасыз. Бірнеше оқырмандарыңыз да жиналған екен. Және де сол тұста біз нумеролог дегеннен басқа тағы да бір мамандықты, бір саланы байқадық. Сіз нумерологиядан басқа таромен де айналысады екенсіз. Таро дегеніміз не? Өте керемет сұрақ. Таро деген тоже нумерологияның сыңары деуге болады. Нумерология адамның туған күн сандарын сөйлететін болса,
таро деген осы туған күн арқылы адамға подсказка береді. Например, кез келген адамда чтобы өмірінде бір өзгеріс периодтарға қатысты сұрақтар туындайды. Мен осындай осы уақытта үлкен суммада кредит алуым керек, немесе үлкен суммада бизнес жасауым керек. Вот осыған қандай анықтама бересіз, немесе бизнесім қолайлы болады ма, сәтті болады ма, немесе жұмыс ауыстырып жатырмын, жұмысым ауыстыру маған қолайлы ма, қолайсыз ба, немесе қарым-қатынасқа қатысты да осындай адамдарды сұрақтар туындайды. Бұл таро дегеніміз, енді таро целым расклад картамен жүреді. Каждый картаның өзінің анықтамасы болады. Например, қазір мен сіздерге көрсететін боламын. Например, хорошо. Кез келген таңдайын. Кез келген таңдайын. Кездейсоқ таңдалған болсын. Öyle алынбайды ғой. Например, осы кез келген уже екі картаның өзінің анықтамасы болады. Например, мынаған қатысты да тоже бір белгілі бір кризисный ситуациядан шығуды білдіреді. Адамның өмірінде бір кедергі, қиындық, кризис жүрсе, осы картаға қатысты осы қиындықтан шығуды білдіреді. Например, да. И бұл әр картаның өзі 3 түрлі анықтамасы болады. Бұл деген жұмысқа қатысты және отношениеге қатысты, плюс денсаулыққа қатысты болып бөлінеді. Вот таро дегеніміз, яғни туған күн дата арқылы бір нақты адамдар сұрақ қойып бастайды. Сұраққа қатысты жауап, подсказка. Например, сізге бір тест тапсырасыз ғой, например, қазір УБТ тапсыратын адамдар бар. УБТ-ның алдында бір пробный тест тапсырасыздар ғой. Пробныйда уже сіз білесіз подсказка. Пробный как пример плюс подсказка ретінде ғой. Өзіңізді сынап көресіз. Сол сияқты тарода бұл сізге адамның қоятын сұрағына байланысты подсказка жауап береді. Например, мына картада, например, жұмысқа қатысты арпалыс күрес болса, ал денсаулыққа қатысты восстановление деуге болады. Қарым-қатынасқа қатысты жаңа отношениеге түсу деген сияқты әр картаның өзінің 3 түрлі анықтамасы болады. Адамның белгілі бір қоятын сұрағына байланысты таро деген бұл сұраққа жауап беру. Осы арқылы адам сұрағына жауап алады деуге болады. Плюс таро деген ғылым тоже просто так рисункпен жүрмейді. Каждый адамның туған күніне байланысты натальный карта деген болады. Ол натальный карта деген тікелей астрологиямен байланысты. Астрология деген ғылым дегенді сіздерге түсінікті шығар деп ойлаймын. Мектепте де география пәндерінде оқып жүрсіздер. 9 планета бар, планетаның әрқайсының аттары бар, Меркурий, шолпан деген сияқты. Вот солардың ішінде любойында бір натальный карта деген адамның белгілі бір өміріндегі. Вот сіздің де тоже таро бойынша өзіңіз натальный картаңыз бар. Натальный картаңызда сіз характеристикаңыз қандай адамсыз? Например, сіз Юпитер планетасында туылған болсаңыз, астрология бойынша бұл білімнің адамсыз. Вот раскладта да тоже сондай анықтамалар бар. Тарода туған күн плюс астрология арқылы плюс натальный картаңыз арқылы сіздің қойған сұрағыңызға жауап береді. Яғни оған біз көмектесеміз, мамандар сіздің солай сұрақтарыңызға жауап береміз. Таро ғылымы жалпы осыны зерттейді. Жақсы. Енді осы тұста бізде тароға екі түрлі түсінік қалыптасып отыр. Жалпы таро дегеніміз болашақты зерттейді ме, әлде адамның ішкі күйін сезеді ме, көрсетеді ме? Түсінікті. Таро ғылымы болашақты да зерттемейді, адамның ішкі күйін де зерттемейді. Таро деген ғылым адамның қоятын сұрағына жауап береді. Адамның бойында сұрақ тұрса, например, ертеңгі күнге қатысты қабылдайтын шешімінде адам екеулі болып тұрса, например, барайын, бармайын, жасайын, жасамайын деген сияқты сіздің сұрағыңызға подсказка береді. Қолайлы, қолайсыз деген сияқты. Түсінікті. Тароға жиі келетіндер бар ма? Жиі сұрағын білдіретін, және сол тұста тароға қатты сенудің кері әсері болады ма? Тароға сенудің кері әсері болмайды, себебі тарода біз адамның болашағын болжап тастамаймыз ғой. Тарода фанатизм деген жоқ. Тарода просто сұрақ қойылады, сұраққа четко ясно жауап беріледі. Так что адамның өміріне бұның зияны да жоқ, керісінше шешім қабылдай алмай қиналып жүрген адамдар үшін бұл кеңес болып табылады. Негізінде осы тұста өзіңіз ойламайсыз ба? Ол тароны алу арқылы, жалпы тароға түсінік беру арқылы ол адамдар өзіне ақпарат алады сол тұста. Және де адамдар өздерінің тағдырын басқару болып саналмайды ма? Енді олай болып саналмайды. Жалпы нумерология бойынша да адамның цифрасында адамның матрица деген зат болады. Матрицасын есептеген кезде плюс чакра деген зат болады, энергия деген зат болады. 7 түрлі адамның бойында чакра, 7 түрлі энергия болады.
бар. Яғни, например, кей адамдар туылғаннан табиғи интуициясы грамотно жұмыс жасайды. Интуициясы грамотно жұмыс жасайтын адамдар уже ертең не істейтінін четко біледі. Например, потому что ода жүрек сигналы айтып тұрады. Мынаны жасама деп интуициясының кеңесімен олар четко біледі. Одан бөлек адамның туған күні плюс миссия деген заттар. Сана-саны мен миссия екеуі бірдей шықса, екі цифрасы, ондай адамдарда ертең не істейтінін четко біледі, және өзіне нақты мақсат қоя алатын адамдар, өзіне не керек екенін нақты білетін адамдар. Енді керісінше кейбір адамдарда адамның сана-саны бір бөлек, және миссиясы бір бөлек. Мысалға, сіздің туылған күніңізге қатысты, сіздің сана-саныңыз 4-тік, планетаңыз Раху планетасы. Ал миссияңыз бойынша 3-тіксіз. Білім алу, білім беру, өзіңізді дамыту, творчествомен айналысуға келген адамсыз. Ал Раху деген ол теңдік, әділдіктің адамсыз. Өзіңізде де ойнап тұратын шығар рөл. Бірде теңдік, справедливость деп тұрасыз, бірде шығармашылық творчествомен айналысқыңыз келіп тұрады. Плюс кей адамдарда интуиция деген зат, яғни чакра, интуициясы төмен адамдар болады. Яғни ішкі сигналын, ішкі үнін тыңдай алмайтын адамдар болады, энергияға қатысты. Вот сондай шатасады. Бір жағынан сана-сан татады, бір жағынан миссиясы татады. Өзіңіздің басыңызда да өткен шығар деп ойлаймын, себебі сана-сан мен миссиясы екі түрлі адамдарды рорлейнап тұрады, екі жаққа тартып тұрады. Вот сондай адамдар любой шешім шығаратын кезде нақты шешім қабылдай алмайды. Например, жол жүру керексіз, жүрейін десеңіз бір жағынан жүргіңіз келіп тұр, екінші жағынан жүргіңіз де келмей, артқа тартып тұрсыз. Сондай процестерде бұл таро деген зат адамның нақты, тұрақты, дұрыс шешім қабылдауына көмектеседі жалпы. Сонда тек қана екі жауапты не қолайсыз тек солай ма? Иә, таро адамға нақты, четко, ясны сұрағына жауап береді. Жақсы, Хафиза, көрермендеріме керемет кеңестер және де керемет ақпараттарды ұсындыңыз. Және де бүгінгі шығарылымға уақытыңызды бөліп келіскеніңізге рахмет. Осымен бізде шығарылым аяқталды. Келесі шығарылымда кездескенше.